Арма әлемет, арнамызды әдеттегдей Алматы апталыға. Біздің тілшілер жұртты толғандырған мәселелеге үңіліп көрді. Өз зерттеуін жүргізіп хабар әзірлет. Әріптестерімнің дайындаған материалдарын сәлден кейін көрсетеміз. Студияда Дастан Сейілханұлы, сурда аударма жасайтын Жанна Шакова. Бастайық ендеше. Жер қазақтың ең жанды жері, жер қазақтың мәңгілік қазынасы. Жері жоқ ұлтта кемел келешекте бейбіт өмірде болмайды. Сондықтан шығар ұлтарақтай телімге көлденен көк атты көз салса, алаңсыз бүк түсіп жатқан жанды көрмейсің. Жалы күдірейіп шыға келеді. Өйткені адам тақсыз да, бақсыз да, баласыз да, баспанасыз да өмір сүре алады. Ал жерсіз, жерсіз көрген күнің қараң. Ол тіріңде төрің, өлгенде көрің. Осы аптада елдің ордасында ерні кепкенше пікір алмасып, сөз таластырған белсенділер Шалғайдағы бұқарамен санасуға уағдаласқан еді. Сөйтіп көшпелі отырысты әуелі Көкшетауда өткізуге келіскен. Сол уағда орындалды. Үкімет жанынан құрылған комиссия елдің солтүстік аймағына барып, қолдарынан кетпен көрік түспеген шаруалармен кеңесті. Олардың ұсыныстарын тыңдап, қағазға түртті. Айтылған ойдың ешбірі елеусіз қалмайды деді. Себебі жер тағдыры ендігісіне елеңдеп отырған елдің тағдыры. Елбасымыз шын мәнінде жерге жаның ашыса пікіріңді айт, өзіңнің ұсынысыңды білдір деді. Бүгінгі біздің көшпелі отырысымызға осында отырған комиссия мүшелерінен басқа жергілікті азаматтардың келіп өз ойларын ортаға салғандарына алғыс білдіреміз. Көкшетаудағы көшпелі жиын 4 сағатқа созылды. Көпе керіне өткен қылық болмады. Ел өзінің ойындағысын айтты, жер кодексіне бас қатырғандар сөзді бөлмей соңына дейін тыңдады. Ендігі бағыт елдің шығысы. Комиссия мүшелері абай туған өлкеге барып, мұңлық болған мұқым елдің мұңын тыңдайды. Мұнда да Ағеділ ағайынның айтқан ойы айтылған жерде қалмасына сенеміз. Сіз білесіз, аймақтарға арнайы барып жатқан комиссия мүшелігінде Мұхтар Тайжан да бар. Алматыдан аттанған азамат осыған дейінгі отырыстарда белсенділігімен көзге түсіп, елдің сөзін сөйлегенді. Сол кәсіпкер маусымның бірінде Алматыдағы баспасөз орталығында жиын өткізді. Журналистерді шақырып, жер кодексін қызу талқыға алған комиссия жұмысымен таныстырды. Жұрттың оң жаңбасына келетін өзіндік ұсыныстарын да айтты. Сондағысы ат шаптырым аумақты кезінде алып, соны игере алмай, жалға беріп жатқан бай шонжарларды тезге салу. Нақтырақ айтсақ, латифундистер елік еткен жерлерді мемлекетке кері қайтару ісі. Миллиондаған гектарды алып, сосын бұл жерді жалға беріп, сатып жіберіп отыратын болса, онда ешқандай прогресс болмайды. Сондықтан латифундистер қарсы біз заңды өзгертуіміз керек. Алаш көсемі Әлихан өткен өмірден. Сол бабадан қалған сөз бар. Жер десе дірілдемей болмайды. Жер мәселесі негізгі өмір мәселесінің ең зоры. Ұлттың мүддесін өз мүддесі қылған қайран ерлердің ғасыр бұрын айтқандары қашанда өзекті. Жерді игертіп, содан көл көсір өнім алып, пайдаға шаш етектен кенелген жақсы ғой. Бірақ жерді өзгелдіктерге жалға беріп, түбінде жер сипап қалмаймыз ба деген күптой әлі күнге бір бүйірден түртпектеп тұрады. Қазақтың осы күдігін сейілтетін шығар комиссия серкелері. Оны уақыт көрсетер, ал біз сол белсенділерден тек ақжолтай хабар күтумен боламыз. Жер кодексіне қатысты айтылған соңғы ақпар алдағы материалда. Жер қаймана қазақ еншісі. Ұшса құз қанаты талатын алып атырапты біздің баба қызғыштай қорып келді. Ұрпағы туған мекеніне өзге елдіктер еншілес болады деген соң олардай шуласқаны осыдан. Халқы өре түрегеліп, елбасы елдің сөзіне құлақ түрген соң үкімет жанынан жер кодексін пісіріп жетілдіруге арнайы комиссия құрылып еді. Содан бері бір айдан аса уақыт өтіпті. Құзырлы топ мүшелігіне іріктеліп алған серкелер осыған дейін бірнеше отырыс өткізді. Барлығы елді ойлантқан мәселенің оң шешімін табуға бағытталған жиындар. Сауалдар азайып отқан жоқ, сол күнделікті сол 200-250 сұрақ келіп атыр. Одан тыс, өздеріңіз білесіздер, жер туралы деген сайттың ашылуы, ол да бүгін біршама жұмыс тындырып атыр. Жалпы мынау колл-центрлерге түскен сауалдардың есебі 5049. Жер тағдыры ұлттың келешегін ойлайтын әрбір отандасты бейжай қалдырмады. Астанадағы үш жиынның соңғысында қызыл кеңірдек болып, сөз таластырған белсенділер бір тоқтамға келіп, ел-елдегі жер-жердегі жамағат пікірмен санасып, олардың айтқан ұсыныстарын тыңдауға келіскен еді. Ол өткен аптада болған. Енді міне араға 6 күн салып комиссия мүшелері
Көкшетауда бас қосты. Алғашқы көшпелі отырыс 4 сағатқа созылды. Жиынға комиссияның 30-ға жете қабыл мүшесі қатысты. Одан бөлек жергілікті тұрғындар мен шаруалар өз ойларын ортаға салды. Барлығыңыз өз пікірлеріңізді ашық білдірдіңіздер. Елбасымызда егер жерге шынымен жаның ашитын болса, ойыңды ашық айт деген болатын. Міне бүгін өздеріңіз орталарыңызға келіп, барлық сұрақтар бойынша ойларыңызды тыңдадық. Аудандарды да қостық, 4 сағат бойы бізді тыңдап отыр. Отырыста облыс орталығы Көкшетауға жақын орналасқан елді мекен тұрғындары да тікелей байланыс арқылы өз ұсыныстарын білдіріп жатты. Жерді шетелдіктерге жалға беруден бөлек әлеуметтік түйткілдер мен ауыл шаруашылығы саласындағы қордаланған мәселелер жіпке тізілді. Комиссия мүшелері жиында айтылған барлық ойды қағаз бетіне түртіп отыр. Айтуларынша ағайынның айтқан әрбір ұсынысы үкімет тарапынан ескерусіз қалмайды. Жерге қатысты мәселе жерді шетелдіктерге жалға берумен бітпейді. Өздеріңіз көріп отырған әлеуметтік мәселелер, ауыл шаруашылығын дамыту, кредиттеу толып жатқан мәселе бар. Өз ойларыңызды ашық айтқандарыңызға алғысымды айтамын. Бірінші вице-премьер біздегі заңның шикітсі көп екенін жасырмады. Айталық жер кодексі туралы бұрынғы заңда шекарадан 3 шақырым жерден кейінгі телімдерді жалға беруге болады екен. Ал басқа елдерде шекарадан кемінде 100 шақырым жердегі орындар ғана уақытша қолдануға табысталады. Осы тұста ауыл халқын толғандырған тағы бір мәселе бар. Ол жайылым жерлер. Күнін мал бағып түлік өсірумен өткізіп жүрген ауылдағы қандастар жайылымынан айрылса, қараңғалары анық. Комиссияға мүше азаматтар мұны да жиындарда үнемі айтып жүр. Ауылдардың қасындағы жерлерді не сатуға, не жалға беруге болмайды. Тіпті Қазақстан азамат тататарына да. Себебі ауылда тұрған адамдар енді мал бағат, ол үшін әрине жер керек. Құзырлы топ мүшелігіне Алматыдан алынған Мұхтар Тайжан оңтүстік шаһарда баспасөз жиынын өткізді. Осыған дейін әріптестермен келісе отырып, бұратартпай сараланған жұмыстарын журналистерге айтып берді. Кәсіпкердің сөзінше мінберден сөйлеп жүргендердің дені халық пікірін тыңдап барып, ойларын ортаға салған. Әзірге комиссия отырыстары өзі күткендей өтіп жүр. Бастысы әлгі жиындарда ашықтық бар, сөз сөйлеуге толық еркіндік берілген. Ешқандай қысым немесе мынаны сөйле, мынаны айтпа, ондай болған емес. Өздеріңіз көріп отырғандай, тікелей эфир бар, бәрі ашық түрде. Былай жер жайлы кодекс өте күрделі, өте күрделі. Амандық болса, бізге керек, халыққа керек өзгерістерді енгізетін боламыз. Бұдан бөлек Мұхтар Тайжан кезінде жерді миллион гектарлап алған бай бағландар мен шонжарларды сынға алды. Ақшасы жетіп, ат шаптыратын аумақтарды иеленген олар қара жерді құнарландырмай керісінше тозаң тартқызып жатыр деген пікірде. Кейбірі алған телімдерін сатып, енді бірі жалға беріп ақша табуда. Сондықтан латифундистерге қатысты заңды өзгерту керек дейді Тайжан мырза. Кім жерде тұрады, кім жермен айналысады, сол жер солардыкі болу керек. Латифундистер мысалы миллиондаған гектарды алып алып, сосын бұл жерді жалға беріп, сатып жіберіп отыратын болса, онда ешқандай прогресс болмайды. Сондықтан латифундистер қарсы біз заңды өзгертуіміз керек. Үкімет жанынан құрылған комиссиядан бөлек аймақтарда қоғамдық кеңес мүшелері қарқынды жұмыс істеуде. Олар үн қатқан отандастарының барлық пікірін ерінбей тыңдап, үкіметке жеткізіп жатыр. Одан өзге арнайы колл-орталық құрылған. Тәулік бойы жұмыс істейтін желі Қазақстан азаматтарының ұсыныс пікірлерін жазып алуда. Жер туралы сайт бар. Қысқасы, қандас сөзі құр кетпеуде. Ал Ақмола облысындағы 300 гектар жер қытайлықтарға жалға беріліп үлгерген деген ақпарат жала болып шықты. Мұны облыс басшысы Сергей Кулагин мәлімдеді. Біз қытайларға бидайымызды сатып алуды ұсындық. 300 мың гектар жерді жалға беру туралы әңгіме мүлдем болған жоқ. Орыстың хаттамасы бар, бұл кезекті жалған ақпарат. Мұның бәрі баспасөз беттерінде жазылды. Көкшетауда өткен көшпелі отырыста агробанк ашу туралы да ұсыныс айтылды. Осы ойды ортаға салған Мұхтар Тайжан ұлттық қорда сақталған ақшаның біразын ауылдарға бөлгенді жөн санайды. Қаражат тек диқандардың жұмысын жақсартуға ғана емес, ауылдарға жылу мен жарықты газ құбырларын жүргізуге бөлінсе екен дейді. Осы сынды бірнеше ұсыныс құба алынып, алдағы уақытта шешім шығарылатыны белгілі болды. Енді комиссия мүшелері елдің шығысына бет алады. Олар Абай туған аймаққа барып, халықпен тілдеспек. Азамат Әуесхан, Әсет Құндақбаев, арнайы Алматы апталық үшін.
Құрқылтайдың ұясындай ғана болса да өз үйің. Сөз ауанын бірден баспанаға бұруға тура келді. Бейбіт күнде, зілзаладан аман шақта, көп қабатта тұрғын үй шатқаяқтат деген біздің елде ғана шығар, әйтпесе өзге мемлекеттерден сирек естисің мұндай сұмдықты. Қандастарымызға обал, қанша жыл сарылып, кезек күтіп, алды әлгүйді, үй ішіне күй кіргізді, іші сыртын жөндеп, айнадай жарқыратып қойды. Үлбір үміт үкіліп, пәтер жалдап тентіреуден арылдым дегенде тірсекке жабысқан қырсыққа қараңыз. Алғабастағы 9 қабатты тұрғын үйдің бірі қапталына қарай қисайды осапты да, салынғаны жақында қайта құдай оңдап қирап қалмаған, айтпесе қаншама адамның қазасын естіп қабырға қаусар еді. Тұрғындарда еш айып жоқ. Кезекпен алған үйлерін Астана құрылыс компаниясы салып берген. Баспананың сапасыз болуына солар айыпты. Жедел хабар құлақтарына жеткен жауаптылар дереу келген Алғабасқа. Сөйтіп арнайы комиссия құрылып, олардың үйдің бұлай бүкірейуіне ненің түрткі болғанын анықтайды. Әзірге белгілісі, мердігер компания үйдің іргетасын құярда оны судан қорғау және арнайы бекіту жұмыстарын жүргізбеген екен. Осыған байланысты комиссия қаз шешім шығарып отыр. Болашақта алдымыздағы екінші күні жаңағы сараптаманың жер қыртыстары бойынша арнайы сараптаманың негізі шығады. Сол негізі бойынша келесі аптада бұл ғимаратты орнынан бұзып, орнына жаңа ғимарат салу туралы шешім қабылданады. Уақытысы сол келесі аптада белгілі болады. Арнайы құрылған комиссия алдағы сейсенбі күні сараптама қорытындысын жариялайды. Ал бүйіріне қарай қисайған үй көп ұзамай сүрілетін болды. Онда тұрған адамдарға баспана беріледі. Әзірге қабырғасы жарылған тамнан барлық тұрғын көшіріліп, олардың көбі қонақ үйлерге жеткізілген. Төңіректе туысы барлар ағайынды жағалап жүр. Қала билігі тұрғындарға қажетті барлық көмекті көрсетіп жатыр. Тіпті дүние мүліктерін көшірсуге жәрдемдесуде. Жиһаздарын қайда апарып қоярын білмей жүргендер үшін арнайы қоймада ашылған. Ал Астана құрылыс компаниясы 2014 жылдан бері Алматыда 9 үйдің іргесін қалапты. Қазір 2 баспана тұрғызып жатыр деседі. Қала әкімінің тапсырмасы бойынша осы мекеме салған барлық үйлер енді жіті тексерілетін болды. Ал компания басшылығы жауапкершіліктен жалтармаймыз деп отыр. Алматыда рұқсат берілсе де үйді жөндеп сала алмай жатқандар бар. Дәл осы Алматыда нысанды заңсыз тұрғызып, кәсібін жасырын дөңгелетіп отырғандар да жетерлік. Даудың басы тұрғын үйлерге қапырстырылып салынған нысандардан басталды. Өткен айда Гоголь көшесіндегі сондай орын отқа оранып, түгі қалмай өртенген еді. Күлге айналған сауда орны кесірі көп қабатты үйге де тиді. Соңынан кәсіпкерлер бүлінген пәтерлерді жөндеуге міндеттелген, ал өрттің неден тұтанғаны әзірге белгісіз. Мамандар тоқтың тұйықталуы мен газ баллонның жарылуын себеп қылған. Осы тұспал қазір нақтыланып жатыр. Ұзақ жылдан бері еш кедергісіз жұмыс істеп келген нысан өртенгеннен кейін қала басшысы Бауыржан Байбек Алматыда тұрғын үйлерге жапсарлас салынған заңсыз нысандарды толық сүруді тапсырған. Жауаптылар алдағы уақытта күрілетін 16 мекемені қағазға тізіпті. Солардың алғашқысы ақыры қирады осы аптада. Біздегі жауаптылар қайда қарай досы? Әлде апат болғанда ғана қимыл ширақтай ма? Тілшіміз Айдана Мейрамбайқызы алып шаһарда рұқсатсыз салынған нысандардың тізімін табуға тырысты. Жалын аспанға атқылаған мына тілсіз жау жүздеген адамның өмірін жалмап кетуі мүмкін еді. Бірақ абырой болғанда бұл өрттен тек пәтерлер мен жиһаздар ғана бүлінді. Дүйімелді дүрліктірген оқиғадан соң Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек зардап шеккен тұрғындардың материалдық құндылықтарын тез арада қалпына келтіруді тапсырды. Шаһар басшысы Корова бар кафесі мен юбилейный супермаркетіндегі өрттен соң дереу арнайы жұмыс тобын құрып, қаладағы барлық көпқабатты тұрғын үйлерге жапсарласа салынған нысандарды тексеруді, ал заңсыздарын сүріп тастауды жүктеді. Құрамында прокуратура, жер инспекциясы, мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы, сес және ішкі істер қызметінің мамандары бар жұмыс тобы барлық коммерциялық ғимараттардың өрт қауіпсіздігін, санитарлық және тіпті құқықтық нормаларын сүзгіден өткізді. Юбилейнедегі өрттен кейін қала әкімі көп қабатты тұрғын үйлердің астында жапсарлау орналасқан осындай барлық мейрамханаларды тексеруді тапсырды. Талапқа сай еместеріне түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, мониторинг жасау жүктелді. Тексерушілер бірнеше күн ішінде бір ғана Бостандық ауданында тұрғын үйге тиіп тұрған 40 нысанның 16-сын аралап шықты. Оның ішіндегі 4 ғимараттан өрт қауіпсіздігі сақталмағанын анықтады.
Бізге ескертулер өрт сөндіргіштердің шлангілермен ток қосатын нүктелердің ақауына байланысты жасалады. Біз оларды 10-15 күн ішінде тез арада жөндеуге тырысамыз. Десе де кәсіпкерлердің барлығы бұлардай кәсібін адал дөңгелетіп жүрген жоқ. Осы аптада қала билігі сөзден іске көшіп, заңсыз құрылыстарды жаппай сүруге кірісті. Белгілі болғанда ескерлердің көпшілігі ресми органдардың бұған дейін жасаған сан мәрте ескертуін құлаққа ілмей, заңсыз табыс тауып отырыпты. Ал Алматының мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы қала аумағында 16 заңсыз нысанның бар екенін мәлім етті. Олардың кейбірінің иелеріне сот бірнеше ай бұрын ғимаратын сүруді қаулы еткен көрінеді. Алайда заңға пысқырып қарамағандар жұмысын тіпті жылға жуық жалғастырыпты. Мұнда өте ұзақ уақыттан бері алматылықтар арасында танымал түріктің фастфуд тағамдары саудаланған еді. Қаланың қақ ортасындағы орналасқан ғимаратқа қарағанда ешқандай олқылық білінбейді. Барлығы заңды деп ойлауға болады. Бірақ белгілі болғандай тұрғын үйге іргелес салынған тамақтан өніктесе әу бастан ақ тиісті рұқсат қағазынсыз салыныпты. Заңсыз нысан иесі Виталий Кимге барлық ереже бойынша бірнеше мәрте ескерту жасалынған. Ол тіпті сот шешімі туралы да біліпті. 2015 жылдың 29 шілдесінде мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының қаулысымен заңсыз салынған нысанды қосымша құрылысты бұзу туралы қаулы шыққан. Алайда бүгінгі күнге дейін бұлар сот шешімін орындамай келеді. Сол себепті мәжбүрлі түрде біз сот шешімін орындатып жатырмыз қазір. Сот орындаушылармен бірге. Мәжбүрлі түрде сүру кезінде заңсыз нысан иесі өзін жайсыз сезінгенін сылтау етіп, тіпті төбе көрсетпеді. Талай жылдан бері табыс көзіне айналып отырған орынның қирандыға айналуын тек жалға алушылар ғана көрді. Қанша қарсылық білдірсе де нысанның бәрібір сүрілетініне көз жеткен кәсіпкер сот шешімі туралы мүлдем хабарсызбыз деді. Алдағы уақытта жалға алушылар нысан иесін сотқа бермек, себебі олар бір жылдың ақысын төлеп қойдық дейді. Бірақ мекеме иесі заңсыз әрекет үшін өзіне жүктелген айыппұл көлемін естіп, одан әрмен сырқаттанып қалуы мүмкін. Мамандандырылған халықаралық әкімшілік соты 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салды жауапсыз нысан иесіне. Сондай-ақ мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы 323 бап бойынша ісіне салғырт қараған айыпталушыға хаттама толтырды. Жалға алушылар нәпақасын тауып отырған нысанды қанша жерден құтқарып қалуға тырысқанмен кәсіптеріне араша түсе алмады. Трактор бір сағаттың ішінде тамақтану нүктесінің күлталқанын шығарды. Балаларға арналған бұл орталық бірнеше жыл бұрын жұмыс істеп тұрған екен. Меншік иесі өз бизнесін кеңейтіп болып, өткен жылы қосымша бөлмелер салуды бастаған. Бірақ ол тиісті құжаттарды рәсімдеу керектігін ұмытып кетсе керек. Биыл сәуір айында ауданаралық соттың шешімімен кәсіпкер салған ғимарат заңсыз деп танылып, сүрілуі тиіс болған. Бірақ нысан иесі өзіне жүктелген міндетін ұмытып, әлі күнге дейін бұзбай келіпті. Дегенмен заңсыз нысан құзырлылар шешімімен жермен жексен етілді. Алдағы уақытта сүру жұмыстары қалалық қазына есебінен жүргізілетін болады. Қазіргі уақытта мәжбүрлі бұзу жүргізіліп отыр. Себебі жаңағы должник жауапкер өз еркімен бұзбаған бұл объектіні. Сол себептен алдында ескерту хат берілген болатын, өз еркіңізбен бұзыңыз деп. Қазіргі таңда көріп тұрмыз, бұл өз еркімен бұзу туралы ешқандай шаралар қолданып отқан жоқ. Қазіргі уақытқа шейін өз еркімен бұзып, соттың шешімін орындамай жатқаны беймәлім. Ғимарат алынғанмен иесі қарасын көрсетпеді. Ол енді заңсыз құрылысы үшін шығынға белшесінен батып отыр. Нысанды салуға кеткен қаржысына қоса 1 миллион теңгеге жуық айыппұлы тағы бар. Қазіргі таңда Алматы қаласының барлық аудандары бойынша осындай нысандарды анықтау мақсатында жұмыстар атқарылуда. Заңсыз нысан анықталған жағдайда әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынады. Егер заңсыздығы соттың шешімімен дәлелденсе, сүріп тастайтын боламыз. Бұл аталған жұмыстар тоқтап қалмайды. Бұл қаладағы осымен мәжбүрлеп сүрілген екінші ғимарат. Сарапшылар жалпы алғанда заңсыз жапсаржай қожайындары өртке қарсы қауіпсіздік ережелерін елемеді дейді. Шамасы жуықта болған тілсіз жаудың зардабы оларға әлі де сабақ болмаса керек. Ал сот орындаушылар тізімінде мәжбүрлі сүру кезеңінде шамамен тағы 16 мекен жайлар бар. Осы айдың соңына дейін оларды бөлшектеу жұмысы күнделікті жүргізіледі. Ресми органдар қала тұрғындарының өміріне қауіп төндіретін әрбір нысан қатаң бақылаудан өтетінін алға тартты. Айдана Мейрамбайқызы, Жанат Айтенова, Жадыра Омаржан, Ажар Оразбай, Ялкунжан Әшімжан, Алматы апталығы. Хабарымызды жалғастырамыз. Осы күні жаһанда медициналық қалдықтарды жою мәселесі өзекті болып тұр. Көптеген елде түрлі ұсыныстар айтылып, қоршаған ортаға зиянын тигізбейтін әрекеттер жасалып жатыр. Ал бізде қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарсаның кері.
Заңда барлығы тайға таңба басқанда етіп көрсетілген, мәселен, медициналық қалдықтарды түрлі кластарға бөліп, оларды залалсыздандырудың жолдары нақты белгіленген. Отадан кейін қалған керексіз заттар темір қораптарға салынып, оны тасымалдаушы компаниялар алып кетеді. Кейін тендер ұтқан мекемелер әлгі қалдықтарды тың жолмен жояды. Сырт көзге қарағанда барлығы оп-оңай, бірақ сол қарапайым қағиданы орындамайды ғой біздің пысықайлар. Әріптесім Аршын Кемелжан әуелде айтқан сөзімді растау үшін кішігірім журналистік зерттеу жүргізді. Алматыдағы емханалардың біріне барып, ондағы бұлықты түсіріп келді. Қолданыста бар заң мүлде орындалмай жатқанын тағы бір айғақтады. Ал емдеу мекемесінің басшылығы болса, көпшілікке арналған қоқыс жәшіктеріндегі медициналық қалдықтар бізге тиесілі емес деп міз бақпады. Өзіңіз көріңіз. Там не было медикаментов. Онда дәрі-дәрмектер болған жоқ. Ал қоқыс жәшігіндегі дәрілерді тұрғындар немесе басқа біреулер тастаған болуы керек. Біздің келісім шарт бойынша ондай дәрілер жоқ. Біз дәрілер мен медициналық қалдықтарды арнайы өзіміздің қоқыс жәшігімізге тастаймыз. Сандарға сенсе, елімізде жылына 20 мың тоннаға жоқ медициналық қалдық жиналады екен. Бірақ солардың қанша пайызы тиісті жолмен жойылып жатқанын ешкім білмейді. Бұл шикілікке дәрігерлер де кінәлі болмауы мүмкін, өйткені медициналық қалдықтарды тасымалдайтын кейбір компания аталған заттарды елді мекен маңына төгіп кетуі әбден мүмкін. Таласы көп осы мәселеге біздің арна үңілді, әріптесім дайындаған материалға назар салыңыздар. Адам өміріне араша түсетін ақы қалаттылар, сау адамдардан дімкәс қоғам құруда. Олар ота кезінде қолданылған медициналық қалдықтарды көпшілік қоқыста сайтын жәшіктерге лақтыра салатын болды. Шынтуайтында заңда белгіленген тәртіп олай емес. Қоқысты қопсытып, қоршыған ортан ластап жатқандар біздің елде сиреген жоқ. Қалдыққа салғырт қарайтын қарапайым тұрғындарды айтпағанның өзінде, мұндай шатақ медицина қызметкерлерінің өзінен шығып жатыр. Дерек бойынша елімізде жыл сайын 20 мың тоннаға жуық қауіпті медициналық қалдықтар жиналады екен. Бірақ солардың толық жойылатынына ешкім кепілдік бере алмайды. Бұрын екеу болған. Жоқ, мына жерде мына жақта сіздің болған контейнерлерің. Тұрғындардың аққалаттыларға бұлай қырғидай тиюіне себеп бар. Өйткені дәл осы емхана мамандары бұрындары емде орталығынан шыққан қалдықтарды арнайы қораптарға салып, жеке бөлінген темір жәшіктерге лақтыратын. Ал қазір көпшілік тастайтын қоқыс жәшіктеріне үйіршектеніпті. Мұнда ебедейсіздік сауалдың қапылыста дерт жамауына түрткі болады. Мынау тұрмыстық қалдықтарға арналған қарапайым қоқыс жәшігі. Ал жәшіктің ішінде тұрмыстық қалдықтардан бөлек жарамдылық мерзімі өтіп кеткен дәрілермен қатар медициналық жабдықтар толып жатыр. Ал дәрілердің тіптен қорабы да ашылмаған. Ал бұл жерде заңды талапты ескерген медициналық мекеме жоқ. Бұл қоқыс жәшігі қалалық студенттер емханасының жанында орналасқан. Темір жәшіктер негізінен тұрмыстық қалдықтарды тастауға арналған. Алайда қоқыс жәшігі дорбаға оралған дәрілер мен пайдаланылған медициналық қалдықтарға толып тұр. Тіпті аста төк. Жәшік ішінде жатқан медициналық қораптың аузын дәрігерлер мықтап бекітіпті. Кеңірсіген иіс маңайға тегіс жайылмау үшін жасағандары болса керек. Бірақ жұқпалы ауруларды емдеуге қолданылған заттардан қауіпті бактериялар ауаға лезде тарайды. Сондықтан қоқыс жәшіктері таяу орналасқан тұрғын үйлердегі адамдар дәрігерлердің олақтығынан кейін қапыда ауырып қалмасына кім кепіл? Медициналық қалдықтарды жою экологиядағы маңызды мәселелердің бірі. Медициналық қалдықтар өте қауіпті болып саналады. Оларды арнайы қазандықтарда өртейді. Медициналық қалдықтарды тастау бұлай тұрсын ашық жерде өртеуге болмайды. Себебі онда қауіпті газдар, химиялық қоспалар экология мен адам өміріне өте қауіпті. 2010 жылы елімізде медициналық қалдықтарды жинауға, залалсыздандыруға, сақтауға, тасымалдауға және көмуге қойылатын санитарлық-эпидемиологиялық талаптар, санитарлық-эпидемиологиялық нормалары мен ережелері бекітілді. Бұл құжатта көрсетілген талаптар мен ережелерді орындауға жеке және заңды тұлғалардың барлығы да міндетті. Орталықтандырылған әдісті пайдаланғанда медициналық қалдықтар қоқыс өртейтін зауыттардың пешінде, крематорияларда немесе арнайы қондырғыларда зиянсыздандырылады. Көрсетілген зауыттардың орналасуы, пайдалану жағдайы қоршаған ортаға әсер ету деңгейі тиісті нормативтік құқықтық актілермен реттеледі. Ереже бойынша медициналық қалдықтарды сақтау, тасымалдау және жою мақсатында алып кеткенге дейін арналған жабдықталған үй-жайларда, контейнерлерде медициналық қалдықтарды ұстамау, нысанның жауапты адамдары осы санитарлық ережедегі үлгі бойынша журналда медициналық құралдардың санын және сапасын күнделікті есепке алуға, медициналық қалдықтарды көлік құралдарына тиеген сәттен бастап белгіленген жерде оларды қабылдағанға дейін тасымалдауды жүзеге асыратындар олармен жұмыс істегенде қауіпсіздік шараларын сақтауға тиіс. Ал медициналық мекемеден шығатын мұндай қалдықтар су өткізбейтін қағаз қаптарда, пакеттерде, металл немесе пластмасса контейнерлерде жиналады. Медициналық қалдықтарды жоюға арналған
компаниямен бізге келісімшарт жасалған. Олар кесте бойынша аптасына екі рет келіп медициналық қалдықтарды алып кетіп отырады келісімшарт бойынша. Емхананың сыртындағы қоқыс жәшігінде ол біздің емхананың ешқандай қатысы жоқ. Біздің өзіміздің жеке емханаға арналған қоқыс жәшігіміз бар. Бас дәрігер айтқан емхананың жеке қоқыс жәшігі бар. Алайда аталған темір қораптар қаңырап бос тұр. Айтуынша келісім жасасқан мекеме қоқыстарды сол күні тазалап алып кетіпті. Емхана басшысы болса, тұрмыстық қалдықтарға арналған жәшіктегі дәрілер мен пайдаланған қалдықтар студенттер емханасының мемлекеттік тапсырысында жоқ деп сендірді. Заңды талапқа келер болсақ, қауіпті медициналық қалдықтарды жою үшін жыл сайын республикалық бюджеттен қаржы бөлініп тұрады. Сонымен қатар қауіпті қоқыстарды жоятын кәсіпорындар жіті қадағаланатын көрінеді. Медицинские отходы, они делятся по классам. Медициналық қалдықтар қауіптілігіне қарай А, Б, В, Г санаттарына бөлінеді. Әр санатқа арналған түрлі түсті қорап бар. Яғни ақ, сары, қызыл және қара түсті. Ине, ота жасағанда пайдаланылған жабдықтар мен химиялық заттар ең қауіпті санатқа жатады. Ал жарамдылық мерзімі өтіп кеткен дәрі-дәрмектер қауіпті қалдықтар санатына жатады. Ол да арнайы орында жойылуы тиіс. Бір қызығы ауладағы қоқыс жәшіктері бір күнде көбейіп кетті. Бірінші күні мұнда тұрмыстық қалдықтарға арналған 5 жәшік болғанда, арада тәулік өткен соң аталған темір жәшіктердің жанына медициналық мекемеге тиесілі 3 жәшік қойылып, қақпағы құлыпталыпты. Бізді бір күннен кейін қоқыс алаңынан бас дәрігердің орынбасары күтіп алды. Өздеріне тиесілі құлыпталған қоқыс жәшігі бар екенін, ашық жатқан қоқыс жәшіктерінде ешқандай медициналық қалдық болмағанын, немесе өздеріне тиесілі еместігін қайталап айтты. Там не было медикаментов. Онда дәрі-дәрмектер болған жоқ. Ал қоқыс жәшігіндегі дәрілерді тұрғындар немесе басқа біреулер тастаған болуы керек. Біздің келісім шарт бойынша ондай дәрілер жоқ. Біз дәрілер мен медициналық қалдықтарды арнайы өзіміздің қоқыс жәшігімізге тастаймыз. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің қауіпті қалдықтарға арналып бекітілген бұйрықта былай делінген. Әртүрлі кластағы медициналық қалдықтарды жинау тиісті контейнерлерде жүргізіледі. Контейнерлердің сыйымдылығы мен пакеттердің таңбалауы сәйкес келуі тиіс. Пайдаланылған контейнерлердің қақпағы тығыз жабылуы керек. Контейнерлердің құрылымы толығымен су өткізбейтін, бөтен адамдардың және аңдардың қалдықтармен жанасуға мүмкіндік бермейтін болуы керек. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, арнайы Алматы апталық үшін. Әке беделі қазір төмендеп барады. Естіген құлаққа түрпідей тиер, бірақ бұл күн шыққандай шындық. Тысқа шығып, көп әйелден сұрай кетсең, ерлерге жалқау, жатып ішер, ұсақталып барады деген сынды жағымсыз теңеулерді қарша боратады. Қайтсын енді, зығырданы қайнап ашумен айтады ғой. Ал әйел өзегін өртеп жүрген қылық кейбір ердің бойына кенедей жабысқан. Отбасында әкенің орны бөлек. Ол тек бір әулеттің ғана емес, ауылдың, рудың қамқоршысы, ел ағасы. Өмірге келген баланың әрбір сәтті қадамы әке үшін үлкен мәртебе, зор мақтаныш болмақ. Әкеге бағыну, Аллаға бағыну депті Мұхаммед пайғамбарымыз. Өкінішке орай, осы күні төрдегі орнын босатып, босағадан сығалаған әкелер көбейіп барады. Бұған түрлі себеп түрткі. Сорақысы сол, жарымен жанжалдасып отбасынан кетеді, бірақ ұрпағын жалғар балаларын ұмытады. Көз қуанышы ел қатарлы ер жетсін деп алимент төлемейді. Тудырып алып жауапкершіліктен жалтарған әкелер заңның солқылдақтығы мен сот орындаушылардың салғырттығы жалғыз бастаналардың жүгін ауырлатып, оларды әр есікті қағуға мәжбүр етуде. Бұның артында әке мейірімі мен қамқорлығын көрмейтін балалардың психологиялық соққы алған аздай, оларды әлеуметтік, материалдық қиыншылыққа еріксіз төзуге душар етеді. Тізе берсең таусылмайды. Перизат Көмекбайқызы жалғыз бастаналармен жолығып қайтты. Алимент мәселесі сот орындаушылар үшін қазір бас қайғыға айналған. Өйткені алимент төлеуден жалтарып отыр деген шағымданушылардың саны артпаса кемімей отыр. Бұған дейін бұл іспен мемлекеттік сот орындаушылар айналса, қазір арызды жеке сот орындаушылары қабылдайды. Яғни бүгінде әкелік жауапкершілігінен қашып, алимент төлемей жүрген жандар көп. Қаншама бала көзі жәудіреп, қамқорлықты сезіне алмай жүр. Ал көптеген аналар бұл жағдайда құқықтарын қорғай алмай жүреді. Алматылық жалғыз басты аналар құзырлы орын қызметкерлерімен кездесуге жиналды. Олардың арасында 10 жылдан бері алимент ала алмай жүрген аналар жетерлік. Справку принесла, что в течение 10 никто ничего не делает. 6 года не получает алименты на одного ребенка. Әкелік борышын өтемей жүргендердің кейбірі оны жағдайының жоқтығына бұрса, енді бірі барынша айласын асырып, кірістерін жасыруға тырысады. Бір қызығы, өз баласынан теңгесін аяп жүргендердің қатарында анықтай келе қалталы азаматтарда жиі кездеседі екен. Теперь правильно, честный судебный пристав, они тоже в ступоре, он не работает, на нем ничего нет, имущества нет, уже он все переписал.
Алматыда 4 перзенттің анасы қуықтай жерде жан бағуда. Араққа салынған күйеуінен әбден қорық көрген әйел амалсыз контейнерге келіп күн кешуде. Күйеуімен ажыраспаған, өйткені отағасы келісімін бермепті. Ал сал ауруына шалдыққан балаларына қаржылай көмек көрсету маскүнем әкенің ойында да жоқ. Осы балдарды туғаннан кейін қатты біліне бастады. Алдында ондайға ұшырай беретін еді мынандай несіне. Ішкеніне. Осы неден кеніші. Тас бауыр әке сал болып туған егіз ұлын өзектен теуіп, оларға берілетін жәрдемақыны құлқынына құртып келген. Ал бастауыш сыныпта оқитын ұл қызы талға жайтын азықты айтпағанның өзінде киім кешектен тарығып жүр. Өркениеттің ортасында өлімшінің күйін кешкен бұлана 4 баласымен енді қайда барарын білмейді. Қазір тұрып жатқан контейнердің өзін жатқа жалынып жүріп жалғалған. Биліктен әлеуметтік көмек берілетін еді, бірақ Алматыда тіркеу болмаған соң жоғарғылардың жомарттығына жарымай отыр. Акимат болсын, райсовет болсын, қай жерге барсақ та пропискасыз ешқандай көмек берілініп тұрған жоқ. Ал болсын не то что квартираға очередь тұру, даже элементарный памперс алмай тұр. Элементарный памперс, который нужен та 3 реттен 4 реттен балаларды ауыстыру, күнігі ауыстыру. Бұлар жататын балалар отырмайды, отырмайды. Бұл бүлдіршіннің жасы қазір бірден асқан. Әкесі алғашқы сәбиін 42 жасқа келген кезінде көрсе де бауыр еті баласынан бас тартыпты. Анасы аяулым қызы Әлия ауырып ауруханаға түскен кезде жарынан көмек сұраған. Алайда ол көмек қолын созбапты. Медициналық мекемеден шыққан соң барар жері болмаған аяулым ана үйіне баруға мәжбүр болған. Әкесіне Әлияға алимент төлету үшін сотқа қаңтар айында жүгінген. Алайда үкім шыққанмен ол оны орындауға асығар емес. Алимент жағын білмеймін, күйеуім төлемеймін деп отыр. Күйеуімнің уже басқа отбасы бар. Марттың аяғында үйлендім деп айтты. Қарақалпақстаннан алып келдім деді, бірақ көрген емеспін. Енді басқа отбасым бар деп отыр. Қайырымдылық қоры аяулымсында 12 ананы қамқорлық қалған. Соның бірі Арай қазір бұл жерде екі ұлымен тұрып жатыр. Ол түрін көрсетпеуді сұрады. Арайда балаларының әкесінен алимент ала алмай жүр. Оның жары да ажырасқаннан кейін басқа шаңырақ көтеріп алған. Қазір ол отбасында да балалары бар екен. Бірақ Арайдың келер күннен үміті зор. Бақытты күндер алда деп сенеді. Армандайтын сол. Байлық, денсаулық, осы екі баламды ақырын аман есен жеткізсем. Үлкен қалаға келгеннен кейін көмекте көрсетіледі жақсы. Балаларының бақыты үшін де осын жасағаным. Елімізде қашқын әкелерден бөлек өзгенің сәбиін бауырына басатын жанұялар да кездеседі. Көкшетаулық Мұрат Қабылбаев жетімдер үйінен бірден 10 баланы асырап алған. Басында тәрбиелеу қиындау болғанмен қазір біз бір дастархан айналасында тату тәтті күн кешіп жатқан жанұямыз дейді отағасы. Жетімдер мәселесімен қоса Мұрат Қабылбаев жағдайы жоқ жесір жандарға қамқорлық көрсететін қоғамдық қордың жұмысын жетілдіруге де өз үлесін қосып жүр. Қазір тәжірибесімен әлеуметтік желіде бөлісуді бастаған азаматтың осыған қатысты кітабы басылып шыққан. Балаларымыздың бәрі ақылды, тәрбиелі. Сол ғажап әсерімізбен өзгелермен бөліссек деген ой туды. Өйткені кейбіреулер бала асырап алғысы келгенімен әлі де тартқыншақтап жүруі мүмкін. Отау құрып балалы болып, бірақ кейін ажырасып кезетіндер көп. Ал жесір әйел мен жетім балаға алимент төлегісі келетіндер аз. Қазір бізде 223 мыңдай азамат ай сайын алимент төлеуі тиіс. Соның тек 30% ғана сот шешімін тұрақты орындайды. Қазірдің өзінде төленбеген алимент көлемі миллиондаған теңгені құрап отыр. Бір қызығы, борышкерлер тізімінде баласын тастап кеткен әйелдер де кездеседі. Енді алимент өндіру өнбейтін тірлік емес, қатал заңның арқасында халыққа келетін құбылысқа айналмақ. Күресті күшейту жолында түрлі шаралар қолға алынып келеді. Бүгінгі таңда олар шекарасы алмайды және оларға жүргізуші куәлігі берілмейді. Большинство должников, они не имеют на сегодняшний день активы. Қазіргі таңда алимент өндіру өзекті мәселе. Сондықтан алимент төлемейтіндердің құқығын шектеу қажет. Мысалы, көлік жүргізуші құқығынан айырылып, аң балық аулауға шығатын серуендеріне тыйым салсақ, балаларының алдындағы әкелік жауапкершілігін ескеретін болады. Осы мақсатқа қол жеткізу үшін біз соттан көмек сұрамақпыз. Нәтиже болады деген сенімдеміз. Психологтар алимент төлемейтіндерге қолданылып жатқан қатаң шаралардың дұрыс емес деген пікірде. Себебі ажырасу процесі ұзақ, әрі адамдарға ауыр тиеді. Түрлі психологиялық күйзелістерге тап болады. Сол кезде оларға алимент мәселесін айтып, түрлі амалдармен құқығын шектеу жағдайды қиындатады деп санайды мамандар. Себебі сол қалыптасқан я туындаған жағдайда ер адам болсын, әйел адам болсын, неге алимент төлемейді? Себебі ол психологиялық тұрғыда өзін әкей ретінде емес, сол күйеу немесе әйелі
жары, біреудің жары ретінде сезін тұрады, сол сезін басымды болады. Сондықтан ол ұмытып кетет, ал жаңағы орыс жанжал болған себептен екеу айрылысқаннан кейін, сол ашудың, сол сезінді басымымен, ол жаңағы екінші жарын жазалағысы келеді. Заңгерлер отбасында ажырасу кезінде қиындықтар туындамас үшін некелесу шартын жасауға кеңес береді. Ол жерде қос сайыптың міндеттері көрсетіледі. Сондай-ақ бала кімде қалатыны туралы да жазылады. Я считаю, что брачный договор это... Некелесу шартында ажырасқан жағдайда бала кіммен қалатыны, қанша қаржы көлемінде көмек көрсетілу керектігі туралы барлығы анық көрсетіледі. Оған қоса мүлікті бөлу мәселесі айтылады. Біздің елімізде менталитет басқаша болғандықтан мұндай шартты жасайтындар жоқ тыңғасы. Сонымен қатар заң бойынша жылдап алимент төлемегендер қылмыстық жауапкершілікке тартылады, тіпті түрмеге тоғытылады. Бірақ мұндай қатал жазадан аш отырған балашағаға еш пайда жоқ. Сондықтан еліміздегі қоғамдық қор жетекшілері жылдар бойы әкеден жәрдем күтіп әбден қажған ұл қызбен жылап жүрген жалғыз басты келіншектерге мемлекеттік алимент қорын құру арқылы көмектесуді ұсынуда. Государственный алиментный фонд. Шетелдегідей мемлекеттік алимент қорын құрсақ, бюджет есебінен жалғыз қалған әйелдерге жәрдемақы төленеді. Кейін мемлекет ол қаржыны күйеуінен өндіріп алады. Бұл үкіметтің жәутеңдеген балаға деген көмегі болар еді. Бірақ баланы да, ананы да жарылқайтын ұсыныстың үкімет тарапынан қаншалықты қолдау табары белгісіз. Ал осы уақытта елімізде 445 мың отбасын жалғыз басты әйелдер асырап отыр. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Валерий Таубалдиев, арнайы Алматы апталық үшін. Балалықтың қанына ойын азық, қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болған Сұлтан Махмұт Торайғыровтан қалған сөз бұл. Рас, бала ойынға өз, түзде дамылсыз шапқылап жүруден шалдықпайды. Көз қуанышың болған соң қалауынан айырмайсың, қолқа салса құп көресің, тәтті сұраса тәттісін бересің, серуендеймін десе, сеңдей соғылысып жаныңа ертесің. Өйткені баланың бетін қақпай, белін буған халықпыз. Қазір Алматыда шаруатының ширатар, яке ойын баласын ертіп қыдыруға болатын орындар көп. Бала болған соң аттракциондарды қызық көреді. Тек бүлдіршіндер ғана емес, ересектерде әткеншектерге отырып, көңіл көтеруден тартынбайды. Бірақ сіз отырған аттракцион қаншалықты қауіпсіз, осыны ойлап көрдіңіз бе? Біздегі батуттар мен аттракциондардың дені саябақтарда орналасқан. Осыған дейін ойын құрылғыларының істен шығып жұрттың зәресін алған оқиғаларды естіп көріп жүрдік. Өткенде Абай даңғылы бойында орналасқан әйгілі паркте күтпеген жайт болып еді. 15 адам мінген карусель қапыда тоқтап қалып, келушілер бірнеше метр биіктікте бірнеше уақыт тұруға мәжбүр болды. Ал парк басшылығы мұндай келеңсіздік бізде алғаш рет тіркеліп отыр дейді. Біз жерісті және жерасты паркингін салуды жоспарлап отырмыз. Ол шамамен 600-700 орынды болады. Бұл жұмысты жасау кезінде бірқатар аттракциондарды алып тастаймыз. Алматыдағы аттракционы ең қауіпсіз саналған бұл паркте мұндай шикілік шығып жатса, басқасына мін тағу тіптен артық. Біздегі каруселдердің тозығы баяғдақ жеткен, көпшілік мініп жүрген әткеншектер кеңес өкіметі кезінен қалған. Басқаша айтсақ, жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Сөйте тұра құл қоғамын күйіттегендер ересегі болсын, баласы болсын, барлығын отырғыза береді аттракциондарға, ал арасында қауіпсіздік шараларын ойлап жатқандары санаулы. Биыл күзде Алматыдағы орталық және демалыс саябағына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Демалыс орны абаттандырылып, келушілерге ыңғайлы етіп жасалмақ, бірақ ондағы әткеншектердің жаңару жаңармасы әзірге белгісіз. Біздің қызметкерлер саябақтың ашылуына 2 сағат қалғанда келеді. Жұмысқа кіре салысымен парк ішіндегі барлық аттракциондарды тексеріп шығады. Сонымен қатар саябақты монтаждай етіп тазалайды. Аттракциондардың қауіпсіздігі бізді алаңдатқан соң әріптесім Еңілік Мұратқызы орталық және мәдениет саябағындағы әткеншектерге арнайы барды. Өзі отырып қауіпсіздікті бағамдайын деген, бірақ ол орынға жауаптылар тілшілерді тіпті жолатпапты, қарауыл қойған. Есесіне әріптесім жұрт мініп жүрген аттракциондардың мүшкіл күйін түсіріп үлгерді. Естуімізше, біздегі ойын құрылғыларының дені шетелде тозығы жетіп, істен шыққан техникалар екен. Сонда оларда істен шыққан құрылғыларды біз әлі қолданып келе жатқан болдық қой. Ал балалардың өміріне оның тигізер зардабы жайлы мүлдем ойланбаймыз да. Қарның ашады. Сөзімді әріптесім жалғастырсын.
Қол ұстасқан ғашықтар, жүздері бал-бұл жайнаған ана мен бала, шат-шатмен қариялар. Алматыдағы орталық және мәдениет саябағына келе қалсаң, осындай жандарды байқайсың. Олар таза ауада серуендеп, естелік фотоларға түсіп жүр. Бірақ саябақ ішіндегі аттракциондар шатқаяқтаған күй елді тасиды. Мұнда келушілер әлгі әткеншектерге балаларын отырғызуға жүрексінеді. Алайда бүлдіршін көңілін қалдырғылары келмейді. Сондықтан шығар, ескірген аттракциондарға отырғызады бауыр еті балаларын. Старый уже, наверное, баяғдан. Он дай бы прям сенім деген жоқ, но жаңарту керек, мне кажется. Келешекте іштен болмау үшін, әрине мына жерде көп нәрсені жаңарту керек. Бұл саябақ 1934 жылы ашылған. Алғашында Максим Горькийдің есімі берілген орын бертін келе орталық және мәдениет саябағына түрленді. Бақ ішіне жасыл желектер егіліп, абаттандырылды. Көздің жауын алатын қызылды жасылды гүлдер отырғызылды. Бірақ көнерген аттракциондар сол күйі жаңармады, жөндеуден өтпеді. Мәселен, мына қауіпсіздік белбеулері шіруге шақ тұр, жептері әлсін үзіліпті де. Ал әткеншектердің қауіпсіздігіне жауаптылар бізбен тілдесуден үзілді кесілді бас тартты. Олар аттракциондардың қауіпсіздігін өзіміз отырып тексеріп көрейік деп едік, рұқсат бермеді. Бар болғаны аттракцион іске қосылғанда ондағы жұмысшылар әткеншектерді бір-екі рет айналдырып өздігінен тексереді екен. Қалыпты жүрсе келушілерді отырғыза береді. Осыған дейін көріктендіру жұмыстары жүргізілген саябаққа биылда бірнеше түп ағаш егіледі екен. Жауаптылар тұрғындардың сүйікті орнын жаңарту үшін 5 кезеңге бөліпті. Алғашқы кезеңде саябақ ішіндегі үлкен сахна жөнделеді. Қазір тек қарттардың шахмат ойнайтын орнына айналған осы орын келешекте үлкен байқауларды ұйымдастыруға болатын жерге түрленбек. Одан өзге төңірекке субұрқақтар салынып, саябақ ажарын айшықтай түседі. Көріп те жүрген шығарсыз, қазір мамандар Төле би көшесін шығыс айналма жолына дейін ұзартып жатыр. Дәл осы торап арқылы жақын күндері саябаққа жету оп-оңай болады. Біз жерісті және жерасты паркингін салуды жоспарлап отырмыз. Ол шамамен 600-700 орынды болады. Бұл жұмысты жасау кезінде бірқатар аттракциондарды алып тастаймыз. Есесіне бірде бір ағашты кеспейміз. Сондай-ақ аквапарктің көлемін ұлғайтуды да көздеудеміз. Ал жөндеу жұмыстары біткесін көрсетілетін қызмет түрлерінің құнын қазіргі қалыпты ұстаймыз. Ал жақында ғана ашылған 450 орынды дельфинарий үздіксіз жұмыс жасап, ондағы хайуанаттар қонақтардың көз қуанышына айналып үлгерген. Ең бастысы сал ауруына шалдыққан балалардың дертіне шипа болыпты. Дельфиндермен емдеу тәсілі арқылы сал ауруына шалдыққан 12 науқас бала тіл қата бастаған. Қала әкімі дельфиндердің шоуын тамашалап жоғарғы бағасын берді. Саябақты жаңарту кезінде бұл аумаққа қосымша 700 орынды дельфинарий мен спорттық мұз айдынын салуда жоспарда бар. Осы 25 жылдың ішінде елімізде қаншама мектеп, балабақша, ауруханалар ашылып жатыр. Алматының өзінде қарасаңыз, соңғы 5 жылдың ішінде 12 мектеп салынды, 33 балабақша. Біздің мақсатымыз сіздерге, Алматы қаласының тұрғындарына, балаларымызға жағдай жасау. Жақын арада біздің үлкен осы парктің мастер-планын бекіттік. Сол бойынша үлкен жұмыстар мына жерде жасалатын болады. Болашақта мына парк біздің Алматының мақтанышы, қуанышы болсын деп осындай жағдай жасайтын боламыз. Жайқалып өскен ағаштар, сарқырай аққан су, аспанды айнала ұшқан құстардың әсеміні, саф ауа, осының барлығы қаланың қым-қуыт тірлігінен шаршаған адамды сергітеді. Сол себепті қала тұрғындары қолдары қалт етсе бірден саябақтарға баруды жоспарлайды. Оның үстіне алып шатын бала да бар. Қаладағы орталық және демалыс саябағынан өзге Алматыда көңіл көтеруге болатын бірнеше аттракцион бар. Абай даңғылы бойында орналасқан осы орын соның бірі. Паркке келушілер дән риза. Қызмет көрсету сапасы әлдеқайда жақсы дейді. Оның үстіне ондағы әткеншектерде мінсіз жұмыс істеп тұр. Алматыдағы танымал саябақтардың бірі осы қиял ғажайып әлемі. Бұл парк 1997 жылы құрылған. Жалпы саябақта 42 аттракцион жұмыс істейді. Әр қайсысы қауіпсіздік шараларымен қамтылған. Саябаққа келушілер қарасы жылдан жылға артып келеді. Мамандар мұны сапалы қызметпен байланыстырады. Өйткені мұнда әткеншектердің барлығы кәрі құрлықтан жеткізілген. Саябақ басшылығы аттракциондарды Италия, Бельгия мен Германия сынды алпауыт мемлекеттерден арнай алдырған. Ал кеңес үкіметі кезінен қалған жалғыз ғана әткеншек бар мұнда. Оның өзі жуырда жаңартылып, қаңқалары жаңадан жасалған. Сондықтан саябақ басшылығы аттракциондардың қауіпсіздігіне толық кепілдік бере аламыз дейді. Следующий день в парке начинается
Біздің қызметкерлер саябақтың ашылуына 2 сағат қалғанда келеді. Жұмысқа кіре салысымен парк ішіндегі барлық аттракциондарды тексеріп шығады. Сонымен қатар саябақты монтаждай етіп тазалайды. Ал біздің инженерлер таңертең аттракциондарды 4 талап бойынша тексеріп, қадағалап, содан кейін барып қолданысқа береді. Аттракциондар ұшақ сияқты, егер дұрыстап күтім жасаса, 50 жылға дейін шыдайды. Ал таза кепілдік мерзімі 25 жыл. Қазір қаланың қай жеріне барсаң да алдыңнан балалардың ойын-сауық орталықтары шығады. Бұларда америкалық сырғанақ, көңілді әткеншек, түрлі батуттар, атыс ойындарының барлығы бар. Алайда осы орындарда қауіпсіздік шаралар толық сақталмаған. Төтенше жағдай қызметкерлері олардың ешбірін қадағаламайды. Ойын техникаларының сапасына ешкім кепілдік бермейді. Өзгеше айтсақ, әткеншектерге мінерде жаратқанға ғана сыйынып, демін ішке жұтып кіреді келушілер. Бізде аттракциондардың қауіпсіздігін арнайы келіп тексеретін мамандар жоқ. Сондықтан адамдардың қауіпсіздігін ойлап, біз каруселдің қыр-сырын білетін мамандарды өзіміз шақыртамыз. Олар келіп жай-жапсарын бақылайды. Олардың тексерістері үшін жұмсалатын қаражатты біз өз қалтамыздан береміз. Абай даңғылы бойындағы біз айтқан саябақ қауіпсіз дегенімен өткенде мұнда қапылыста оқыс оқиға болып еді. Әткеншектердің бірі істен шығып біраз уақыт тұрып қалған. Мамандар оны электр сымының үзіліп кетуімен байланыстырады. Абырой болғанда ол оқиғадан ешкім зардап шекпеген. Саябақ басшылығының айтуынша мұндай жайт олардың ойын-сауық орталығында алғаш рет тіркеліп отыр. Ал орталық және мәдениет саябағында 1 маусым күні 10 жастағы жеткіншек темір бұқаны тізгіндеп қапыда ауып кеткен. Салдарынан әлгі бала қолын сынды. Мамандардың айтуынша ол аттракцион тегересектерге арналған екен. Ал бұғанасы бекімеген баланың ол орынға кіруіне кімнің рұқсат бергені белгісіз. Қалай десек те аттракциондарға отырарда сақ болған жөн. Әсіресе бүлдіршіндерді ертіп барғанда абай болыңыздар. Өйткені біздегі аттракциондар әлі күнге мінсіздеуге келмейді. Еңілік Мұратқызы, Әсет Құндақбаев, арнайы Алматы апталығы үшін. Журналист тұрпаты бөлек, зердесі тұнық, сөз саптауы ерекше адам. Қараша халық қолына қалам ұстап, камера арқалаған адамдарды осылай суреттесе керек. Қабырғалы қаламгер Шерхан Мұртаза мына біздерді арқалағаны алтын, жегені жантақ деп қысқаша суреттеді. Тілшілікті мамандық еткендер халық пен билік арасын жалғап жүретін алтын көпір іспетті деседі. Әйтсе де кейінгі жылдары Бұқараның журналистерге деген сенімі бірте сейіліп барады. Дені тілшілерді төрге телміріп кетті дейді. Қаптаған журналист арасында қатулы шендіні көргенде қабырғасы қайысып қалатыны бар. Сөйтіп, уытты тілін шайнап қалады. Қалай десек те, журналистика елімізде бар, бірте дамып келеді. Басқа саласында журналистикада бірнеше жанрға бөлінеді. Ал ақпараттық жанрдың түпкі мұраты көрерменге бұқпасыз әрі боямасыз, тараптар пікірі таразыға тартылған толыққанды мәлімет беру. Осыдан бір ай бұрын біздің арна жетекшілері WhatsApp желісін іске қосқан. Ондағы ой – базынасы бар адамдардың уәжін көпшілікке көрсету, тақта отырғандарға жеткізу. Желінің ашылғаны сол еді, тұрғындар тарапынан көмек сұраушылар көбейді. Халық көзбен көріп бастан кешкенін айтады. Жәрдем сұрағандарға әріптестерім жасқанбай жетті. Түйткілді тарқатуға тырысты. Осы бір айда біз не істедік, қандай мәселе көтердік? Азамат Әуесхан жіп кеттісін. Алматы телеарнасының ақпараттар қызметі телекөрермендер мен тұрғындарға арнап арнайы WhatsApp мессенджер қосымшасын іске қосқан болатын. Бірнеше аптаның көлемінде тұрғындардан түрлі сұрақтар, ұсыныстар, тіпті кейбір мәселелер бойынша хаттар келіп түсті. Ал арна тілшілері аталған сұрақтар бойынша бақылау жүргізіп, тіпті қажет болған жағдайда көмектесуге дайын. Біздің арна тілшілерінің WhatsApp желісін іске қосқанына бір айға жуықтады. Осы аралықта тұрғындардан сансыз сауал келіп жатыр. Біз соларды іріктеп, эфирге жарайтындарын сұрыптап жатырмыз. Мәселен, биыл мамыр айының ортасында Алматыда жылу құбыры жарылған еді. Түс ауа жерден атқылаған ыстық судың кесірінен көлік қозғалысы қиындап, көшені су басып қалған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ әлгі апаттан. Алайда маңайдағы көліктерге қатты зақым келіпті. Бұл осы маңда тұратын тұрғындар түсірген әуесқой түсірілім. Диаметрі 500 мм болатын жылу магистралінан судың қалай атқылап жатқаны айқын көрініп тұр. Бейне материалды алысымен арна тілшілері оқиға орнына жедел жетіп, мәселенің мән-жайын анықтады. Қысымға шыдай алмаған жылу құбыры 1993 жылы пайдалануға берілген екен. Төтенше оқиғадан кейін арнайы қызмет мамандары құбырды ауыстырып үлгерді.
Құбыр жарылып, екі күн өткенде WhatsApp-қа тұрғындардан тағы да шағым келіп түсті. Мына кадрлерді зар елеген алматылықтар жіберді бізге. Мұнда толасы жауған жауын кезірінен көптеген үйді су басқан, ал құтқарушылар апатпен арпалысқан ағайынға тіпті араша түспеді. Міне үйде, міне, міне үйде келе жатыр. Бұған дейін хабарлағанымыздай, соңғы 30 жылдағы жауын шашынның орташа айлық нормасы 109 мм шамасында болса, биыл жартайдың ішінде бұл көрсеткіш 149 мм-ге жетті. Айта кетейік, мамыр басталғалы бері түскен жауын шашынның мөлшері 198 мм-ді құрап, рекордтық көрсеткішке жетті. Ал бұл айлық мөлшерден 2 есе көп. WhatsApp қосымша арқылы бізге Түрксіб ауданының тұрғындары да хабарласты. Оған себеп Паладин көшесіндегі кесілген ағаш. Хабарласқандардың сөзінше апаттық ағашты арнайы қызмет мамандары кесіп, бұтақтарын жол бойына қалдырып кеткен. Салдарынан қозғалысқа қиындық тудырыпты. Бейнематериал арнамызда көрсетілгеннен кейін түсірілім тобы жағдайдың оңалғанын білмекке жаңағы орынға қайта барды. Сөйтсек, сынған бұтақтарды жинап, жолды ашып та жауаптылар. Екі апта бұрын бізге Алматы телеарнасының тілшілері келген еді. Олардың әрине көмегі тиді. Үлкен бұталарды төтеншеліктер алып кетті. Өйткені оған біздің шамамыз келмесе, арнайы техникамен көтерді. 4 сағат көлемінде жұмыс жасады. Опырылған желектерді желеу етіп, Алмалы ауданының тұрғындары да жүгінді біздің көмекке. Ғабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер театрының маңындағы кәрі ағаштардың жағдайы алаңдатыпты тұрғындарды. Мұндағы желектер белгісіз себептермен қурай бастаған. Бұл туралы көрсеткенімізге бір апта уақыт өтті. Әкімдіктегілер біздің бейнематериалымыздан кейін қураған ағаштарды кесіп тастады. Енді олардың орнына жаңа көшет отырғызатын болады. Сіздердің бағдарламаларыңыздан кейін жасөспірімдер театрының саябағында апатты ағаштар бар деп бізде басшылықтар тапсырма берген. Тапсырма бойынша келіп, үш апатты ағашты анықтап, бұл апатты ағашты шұғыл түрде кесу жұмыстарын жүргізіп, қазіргі күнде кесіп алып тастады. Бізден жалпы ағаш егу мерзімі негізі көктемде, күзде, кесілген ағаштың орнына міндетті түрде күзгі мезгілде ағаш отырғызылады. Бұдан бөлек, арнамызға Алмалы ауданына қарасты Шагабудинов көшесінің тұрғындары жүгінді. Олар салынып жатқан әкімшілік ғимарат құрылысына қарсы. Сөздерінше, аула ішінен автотұрақ және көлік жуу нысаны бой көтерген. Көтерілген шаң мен жүк көліктерінің шуы тұрғындардың мазасын қашырыпты. Ал қазір нысан тексерістен өтіп жатыр. Алмалы ауданының Шагабудинов көшесінде 69-шы мекенінде орналасқан автомойка бойынша халық көшедегі тұрғындар жиналып арыз жазған болатын Алматы қаласының әкімдігіне. Алматы қаласының әкімдігі бізге жіберген хатты, біз сонымен бір апта болды айналысып жатырмыз. Біз тиісті органдарға ол хаттарды жаздық. Тиісті органдар осы бір аптаның көлемінде ответтің жауабын қайтарады. Қазақша хабарлассаң қызмет көрсетілмейді. Әуе және теміржол билеттерін сататын tikes.kz компаниясы қазақ тілді тұтынушыларға біразға дейін осылай деп жауап берген. Операторлардың жүгенсіз жауабынан бөлек сайттағы ақпараттар да тек орыс тілінде ғана көрсетілген. Осы сұрақпен бізге Назгүл есімді тұрғын хабарласты. Арна тілшілері мәселенің ақ-қарасын анықтағаннан кейін жіберілген олқылықтың орны толтырылды. Қаржылық қиындықты алға тартқан компания басшысы алдағы бір айдың ішінде кеңес беру қызметімен қоса сайтты да қазақшалаймын деп уәде берді. Уәдесінде тұрды. Алматы телеарнасын қарап отырған кезде кез келген проблемалар бойынша осы WhatsApp нөміріне хабарла аласыздар деген нөмірді алып, сол нөмірге өткендегі tikes.kz сайтында, tikes.kz мекемесінде болған жайтты хабарлаған болатынмын. Тіл мәселесінің, тіл заңының бұзылуы, тұтынушылар құқығының заңының бұзылуы бойынша Алматы телеарнасының тілшілері тез арада бір күн өтпей хабарласып мекеме басшыларына бардық. Ал енді бүгін 6 күн өтті ме, өтпеді ме? Бүгін tikes.kz сайты толыққанды мемлекеттік тілде ақпарат таратып отыр. Алматы телеарнасының тілшілеріне, Алматы телеарнасының басшыларына үлкен алғысымды айтамын. Арқалағаны алтын, жегені жантақ болған біздің журналистер халық қамын күйттеуге қашан әзір. Біз тың бастаманы әрмен де дамытпақпыз. WhatsApp желісі арқылы кез келген уақытта хабарласып, бізге шағым түсіре аласыздар. Айтылған уәж жерде қалмайды. Сөз соңында айтарымыз, ақпараттар қызметінің редакциясына келіп түскен хаттар, сұрақтар мен ұсыныстар ескерусіз қалмайды. Естеріңізге тағы сала кетейін, егер де сізде бір қызықты ақпарат болып, оны халықпен бөліскіңіз келсе, Алматы арнасының WhatsApp қосымшасы қосылған төмендегі нөміріне хаттарыңызды жолдасаңыздар болады. Азамат Айосхан, Әсет Құндақбаев, Мұрат Тайжан, арнайы Алматы апталығы үшін.
Бүгін түнді күллі мұсылман үшін қасиетті мереке Рамазан басталады. Айлардың султаны саналатын оразая бұйыл 29 күнге жалғаспақ. Қасиетті айда егі жамағат ауыз бекітіп пітір садақа береді. Оразада егі мұсылман өзін тәрбиелеп, нәпсінің құлы болып кетуден сақтанады. Ауызды астан ғана емес, жаман сөздерден, ғайбаттан тыйса көзді харамға қараудан, құлақты харам нәрселерді естуден тыяды. Көп ұйқымен көп тамақтану иманның әлсіреуіне алып келеді. Тамақты қажетті мөлшерінен асырып жеу адамның зейінін бұзады. Сондықтан ораза ұстаған адамның денесі әрі рухы тынығады. Ең бастысы Раббысына жақындай түседі. Биыл Қазақстанның барлық аймақтары үшін пітір садақаның мөлшері өзгеріссіз қалды, яғни зекет 200 теңге көлемінде бекітілген. Ол үндеуде мынау қалталы азаматтарға осы қасиетті ораза айында әлеуқаты төмен отбасыларына, көп балалы отбасыларына Алла разылық үшін жәрдем жасау. Және осы ораза айында Құдай астарды кешке ауыз ашардың уақытында беру, сонымен қоса исраф жасамау. Осындай біз үндеу жарияладық. Мен кәсіпкерлерге өтінішім, осы қасиетті оразаны оразайында біздің үндеуімізге атсалысты деймін. Рамазан айы ауыз бекітумен қатар бірнеше құлшылық амалмен де толығады. Құптан намазынан кейін мешіттерде жамағатпен 20 рәкат тарауық намазы оқылады. Ал мың түнге парапар исламдағы қасиетті түндердің бірі Қадыр түні келесі айдың бірінен екісіне қараған түні келеді. Биылда Рамазан айына дайындық қызу жүрді. Дін қызметкерлері ауыз бекітудің шартты жазылған кестелер мен оразаның пайдасы жайлы арнайы кітапшалар шығарып, оларды халыққа тегін таратты. Бұған қоса Рамазан айының басынан аяғына дейін қаладағы барлық мешіттерде тегін ауызашар ұйымдастырылмақ. Діни басқарма биылғы жылы дін мен тарих жылы деп жариялаған. Оның аясында еліміздің әр өңірінде түрлі іс-шаралар өтпек. 29 күн ораза тұтуға қауқарсыз жандарға фидия беруіне болады. Яғни саулығында сырқаты бар адамдарға күнбе-күн садақа беріп, парыз өтеуге рұқсат. Рамазан айы біткенше 30 мұсылманға дастархан жайып, ауыздашар бергені абзал, дейді имамдар. Қасиетті ай 5-ші шілде күні оқылатын айт намазымен аяқталады. Өткен 7 күнді осылай сараладық. Біз айтқан мәліметтер Алматы.тв сайтында бар. Оқып, көре жүріңіздер. Пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Егі мұсылманға ортақ қасиетті Рамазан айы мүбәрәк болсын. Ауыз бекітуге бекінген барлық жамағатқа ниеттеріңіз қабыл болсын дейміз. Осымен хабарымыз тәмәм. Эфирде аман саулықта дидарласқанша.